Ақтөбе облысында 4 тарихи ескерткіш қайта қалыпқа келтіріліп жатыр. Дала мәдениетінің құнды жауһарлары уақыт өте шөгіп, қар мен жауынның салдарынан қирай бастаған. Мамандар көшпенді және отырықшы мәдениеттің мұрасын қаз қалпында сақтап, туристік әлеуетін арттыруды көздейді. Аймақтағы әріптесі Мансұр Есқожин толықтырады. Халық арасында Қызауле деп танымал бұл мазарда нақты кімнің жерленгендігін ғалымдар дөп басып айта алмай отыр. Алғашқы археологиялық қазба жұмыстары кезінде қабірден Айтқұлұлы деген азаматтың құлыптасы табылған. Жалпы бұл кесене 18-ші ғасырдың соңы, 19-ші ғасырдың басында қаланған. Қобда ауданының Талдысай ауылынан 12 шақырым жерде орналасқан тарихи нысан 1982 жылы мемлекеттік маңызы бар мәдени ескерткіштерінің қатарына енгізілген. Абат байтақ кешенінің бір бөлігі. Саз кірпіштен қаланған кесененің күмбезі қирап, қабырғасы да шөгіп барады. Сондықтан биыл облыс бюджетінен қаражат бөлініп, жөндеу жұмыстары қолға алынған. Кезінде ата-бабаларымыз жылқымен илеген дейді. Неше жылдан бері шыдап тұрған нәрсе ғой енді. Соны қайттан қаз қалпына келтіру реставрация ғой біздің істейміз. Сол қалай істелді, солай істегіміз келеді. Қаз құм араластырып, мына қалай шығып отыр, мына тапсырыс солай қылып шығарамыз. Енді өзіміздің тарихи мұрамыз ғой былай келген. Сол халыққа да сол күйімен жету керек қой. Абат байтақ кешені Ақтөбе облысындағы тарихи нысандардың бірегейі. Мұнда сәулет өнерінің сан алуан түрін көруге болады. Мәселен, қорым аумағында 16 мен 19-шы ғасырлар аралығына тиесілі 243 құлыптас бар. Бір-біріне ұқсамайтын ескерткіштердің композициялық және сәндік үлгілері тас қашау шеберлігінің нағыз шыңы. Сондықтан ашық аспан астындағы музейді қаз қалпында сақтап, болашаққа мирас ету басты міндет. Жергілікті мәдениет саласы мамандары биыл аймақтағы мұндай 4 тарихи құнды мұраны қайта қалыпқа келтірілетінін айтып отыр. Бұл мақсатта 250 миллион теңге қаржы бөлінген. 90-шы жылдағы өткен жылы біз медресесін жасадық, ескі суреттер негізінде. Биыл осы жылы ішіндегі мешіт жасаймыз. Және де Алға ауданындағы өткен жылы үлкен табиғи үлкен циклон болып құлаған 1909-шы салынған желдермен сол толығымен реставрациядан өтетін болады. Ақтөбе облысындағы 872 тарихи мәдени ескерткіш мемлекеттің қорғауына алынған. Оларды зерттеумен жаңғырту, насихаттау үшін арнайы жол картасы бекітілді. Мамандар бұл бағдарлама аясында ескінің көзін сақтап қана қоймай, ондаған мәдени мұраны ғылыми айналымға енгізуді көздейді. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, 24 KZ.